Сіздермен бірге мен Зико және менің қасымда Монстр. Сәлем, достар. Достар, бүгін біз Rust ойнайтын боламыз. Rust Mobile телефондағы версиясы. Бұл бірінші серия. Сендер видео басталмас бұрын лайктарыңды басып отырыңдар. Біз енді исламыз бірінші. Иә, ислам достар, біз уже дос болып алғанбыз, міне. Көріп тұрғандай, біз ағаш сап, енді бүгін үй салып, бұдан да Rust'тан да мықты-мықты вилла шығады, достар. Лайктарыңды аямай отырыңдар. Менде қанша ағаш бар өзі? Бар менде 2000, 3000 ағаш бар қалыпты үш. 2000, 3000? 3000 ағаш бар қалыпты үш. 3000. Міне, достар, жаңа бір адам өлтіріп алғанбыз. Кен, давай ке. А, ана мен тасты қырқып келемін онда. Мына жақта тас па, не бар? Не болды? Тасты дәл астында. Ой, бұл қоқан. Бұндай биік қылатын. Биік қылатсың, соң үстінен басып кете беретін шығарсың. Еді? Ай, мен ағаш бәрін сындырып әкеле беремін. Біз екеуміз екі үйде тұрамыз әлі. Бір-біріміздің территориямызға салуды үйренген жоқпыз. Үйрене алу керек дейсіз. Иә, ағашым атсыз, мен әлі аз ағаш көп қырқып алайын. Пон, он. Кішкентай кішкентай саламыз, а? Кішкентай қылып. Екі этаж аламыз дейді. Білмеймін. Мен өзім екі этаж алып жүрмін. Мен көріп фундаментім кәдімгідей биік болды ғой. Е, алдында саған тұғын шөпті шығып қала берді. Оның үстіне шықсай, үстіне шығып тастай. Қазір. Саты керек қой, есігінен айналып есікте. Мен камень бәрін қырқып жатырмын. Міне. Мә, ана жақтан тағы камень. Ағаш қырқып қойшы бірінші. Достар, Мына руда, жерде бар. картада рудалар тұр. Не бар? Да, артында су бар. Су? Бұнда, ана судың қасындамыз осы егін істеуге. Е, сен қашқа саласың? Сен жаныма салып кетесің. Иә, сен үйдің қасыңа жанына саламын ғой. Бір ағашты қырқып алайын мен. Мың ағаш. Мына 300 ағаш берді, 1300. Ай, Я, биіктігі кішкентай болып қалған сияқты негізі, несі. Не ол? Әдет. Кішкентай болып қалды деймін да, ана несі. Салып жатсың ба? Тар болып қалады тағы. Сен- Сообщение сен кіріп кетеді. О, тез сал. Ағаштар қырқып. Фундамент бітіп қалдым еще. Фундаментін? Иә. Бітіп қалдым? Иә. Кірей дәуінде, дәу қалыңда керек жоқ. Ағаш не, әтінет. Тек. Камень не істемей қалды, учит, көп алып кетеді. Камень, ә? М. Учит ете алмай қаласың. Учит. Да, мен салдым уже. Бля, екеуі ғой жеттім, өзінің осы. Шынында адам сияқты, шындасың ғой. Мына жерге сала берейін. Мына жерге сала берейін вообще. Фундамент былай қыламыз. Есігін қалай қарай қыламыз? Бір-бірімізге, бір-бірімізге қаратайық та. Бұны мына жаққа қойып қойдым есіктің. Сен мен қарама қашма, сен ар бетіне. Міне, былай қойдым мен. Үйің қисық болып қалды сен енді. Қалай қисық? Қисығынан саласың ба енді? Қисық па не? Қисық мен жақтан қарасаң. Не? Ай. Мен жаққа келіп қарасай. Не қылмаймыз, а? Не? Терезе қоймаймыз, а? Иә, иә, говорит. Бұл, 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 бұл. Болады, әдемі. Несі қисық? Мына қисық болып тұр. Қоған несі қисық? Қыдыр. Есік, бір есік болса. Хоп, ей, хоп, хоп. Мынаны бір қатар, бір қатар. Маған шкаф қою керек. Бір қатар. Үйге жетпей қалды. И бір қатар, бір қатар. Мына үйіме Міне шкаф артына. Шкаф? Иә, шкаф бар менде. Болды, қоя бер. Үйін ешкім сындыра алмайды. Былай, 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 былай. Болды, осылай жетеді менде, достар. Қабырға, қабырға кән. Қабырға кән. Болды. Менде андай нелер шығып тұр жаман, полныйлар. Ай, жаман кедергі жасап жатыр, мынаны басшы. Міне, мынау ма? Как-то стены на странице не нажмите построить. А, түсінікті. Үйретіп жатыр екен ғой. Міне, бастым. Топ. Істеп жатсың ба үйіңді? Иә. Ағаш жетпей жатыр ма? Ағаш көп менде. Ағаштар өсіп жатыр ғой, ала берсей. Иә, өзім. Хоп. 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 Ой, ема. Не болды? Қисықтап қойдым. Шкаф істеп баста, тез. Хоп. Сосын тез Хоп. бұзылатын боласың да. Хоп. Хоп. Екі этаж қойып қойды маған. Хоп. Неге? Әлде бір этаж жете алмай тұрмын. Білмеймін өзім бе. Бір есік қылайын ба? Бір есік қылайын, иә? Қайта мен саған есік қоямын, осы саған қарап. Бір есік қылайын мен. Еді? Бір есік қыла салайын. 25 дерева не хватает? Мә, ағаш жетпей қалды. Кеттім, ағаш қырып келейін. 1, 2, 3, 4, Мына камендер сындыру керек. Байда. Кеттім, ағаш сындырамын, мен ағаш жетпей қалды маған. Бля, а, қой бер, қой бер. 3 блок, енді 3 блок менен үлкен екен деймін. Енді 2 блоктан болды. Хоп. Үйін жетіп жатырмын әдемілеп. Сосын бір біріміз үйімізді көрсетіп. Оп, міне. Қасымызға салдық. Есігі қай жақта, маған қарап тұр ма есігі? Саған қарап тұр, ана сөйтіп бұзамын қазір. Вот. Тік. Тік. Ағаш сындырып жатырмын мен. Мына екеуін сындырып кетейін. О, тамақ, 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 тамақ. Саңырауқұлақ, саңырауқұлақ, саңырауқұлақ. Вот екеуін алып алдым. Бесік, 1, 2, 3, 4, 5. Айбай! Не болды? Қабырғаны полный бұзатын болып шықтым ғой. Не үшін? Есік қабырға шығып қалады. Қоя берші. Өзім, мен ровно есептеп шықтым ғой. Қойшы. Немесе былай қаратсай, өзіңге қарай қаратсай есігіңді, сонда ровно болады. Қалай? Өзіңге қарай қаратсай деймін. Бір, иә. Ровно болады. Дұрыс, дұрыс. Мен саған қарап тұрамын десем. Өзіңге қарата сал. Екі есік қойма, бір есік қойма, екі есік қойма. Бір есік қол. Жоқ, мынандай да, ашатын. Екеу қылдым да. Не жаққа сатып қойсай онда. Өй, шыға алмайсың ғой. Білемін. Мен не жаққа кеттім, есік істеймін қазір. Тез жүгірсінші. Хоп, есік, бір есік қыламын да мен. Хоп, болды. Открыть. Давай, ана сумка отыр. Закрыть. Не ол? Ана не қойған тұғын ба? Не қойдым? Баспалдақ. Сумка отыр. Мен қойдым ба? Жоқ, қой бер. Қоя берсем альбом мен территорияма. Не қойған жоқсың? Қойдың ба не? Болды. Болды ма? Иә. Ура, открыть кән кәдімгі деу ғой. Да, потологын жабайық онда, кет. Потолок өзің жапсаң. Давай. Ағаш қырып жатсың ба? Иә, ағаш қырып жатырмын. Ағашым 1570 сондай. Жетеді жет потологын. Жетеді ғой. Екінші этажын істеу керек. Бір ақ этаж ғой. Бір ақ этаж. Иә. Екінші этаж қыламын да. Бүйтейік, екі этаж қылайық та. Иә. Екінші этажынан былай бір-бірімізге қарай сызайық. Давай, дай. Жол тұрады. Дүй, дүй. Ай, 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 қома. Открыть. Закрыть. Мына баспалдағын қай жерден қылайын? Баспалдақ қоймаймын болды. Не болды? Ештеңе, ештеңе. Жоқ, қисық. Қисық. Мен баспалдақтан жауып отырмын. Былай қояйын, ау. Болды, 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 әдемі кетті. Пол, пол, полган, полган. Міне. Екінші этаж үстін намен жайық. Е, қарсай. Қайсымен? Маған сай қоя бер, қоя бер. Кейін жауып көрсетемін. Ей, ей, ей. Ағаш жетпей қалды маған. Потолоктар қисық-қисық қойып отыр. Ей, сообщение кіріп кетіп отыр ғой менде. Қисық-қисық қойып отыр потолоктар, ә? Иә, былай қояйыншы. Ағаш қырайыншы мен. Бүкіл ағашты алып кеттім. Былай. Былай. О, әдемі. Былай. Ей, мынаған қой. О, міне әдемі кетті менде. Потологым ба? Иә, мына жақтары кішкене не болып қалды. Қалғандары әдемі. Бұғы. Былай. А, бұғыны өлтіре бер. Бәрін былай қаратып қоямыз. Тамағым 61 қалды мен. Қалай өлтіремін бар? 64. Былай. Былай. О, міне, міне, былай. Әдемі өзі келеді, ай, ай. Болды. Полын жауып біттім. На. Біраз жоқ құлады. Ставить. А, шкаф керек екен Екі ғой. оқ өлтірдім бүгін. Шкаф істеп алайыншы мен. Жетпейді. Ағаш жетпей қалды. Шкафқа. Болды. Қай жерден? Саған қарай соға беремін база. Иә. Ортасынан бір, да, бір не соғып қой, ішіне өзі не, склад па бір нәрсе. Тік. Аю! Абайла өлтіріп, шабуыл жасай алмай ма? Кеттік па? Тоқтай тұр, барамын. Менің қолымда пышақ бар. Уже қоя алмаймын мен. Сенің территорияң не, саған қоя алмаймын уже. Шкаф қойып қойған. Давай, өзің былай қарай әкеліп қой. Бара тұрмын мен, күте тұр. Бита, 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 бита. Создать. Не болды, ей? Бір оғым түседі. Тағы бір оқ. Давай, ей, сен ұрып жатыр. Өлтірдім. Ей, өлді ме? А, молодчина. Да, не бар екен? 10 еті бар. Болды, еттен алайын мен, деревья. Бита енді жасап. 15 ет бар менде. Бита жасап, тез өлтіресің ғой. Жоқ, мен қылышпен өлтірдім. Үш оқ. Қылыш? Иә. А, Үш оқ па, бір нәрсе ұқсайды. Адам өлтірген ба? Иә. Не деп жазылып тұр, оқысай? Ат не ол? Қалай көрсін атын? Соны Тесак. баста, тесак. Иә. Не ол тесак? Кә, маған берші, көрейінші. Shadow Fight'та мясо істейтін ше. Shadow Fight'та мясо істейтін ше. Мясник ұстайды. Shadow Fight'та мясник. Ке, онда видеоны аяқтайық уже. Қазір. Ке, мен мына ағашты қырып келе берсін. Достар, има, кәдімгі бүгін үй жасап тастадық. Сен өзің жоғары қарап бәрін істеп қоямыз. Камен қыламыз келесі бөлімде, достар, егін саламыз. Ема, қызық Неге біз болады. айналамызда ағаш қана жоқ қой? Өсіп шығады қайта. Өсе ме, не? Өсіп шығады вроде бы. Кесе. Давай, мен Келдік. шкаф істеп қояйын бәрін. Құлып істейміз. Достар, ал А, пойынсын. Ал, достар, сендерге видео ұнаса, лайктарыңды басып, каналға тіркеліп отырыңдар. Сендермен болған мен, Зико және де Монстр. Бәріңе пока-пока, чао. Жақсы, давайте.